Егер Путин Украинаға қарсы шабуыл жасаса, Ресей санкцияның астында қалады. Теріскейде көршіміз АКШ долларын пайдалану құқынан дайырылуы мүмкін. Баспазөз мәслихатын өткізген Байден осылай дейді. Оның пікірінше Кремль Украинамен шекаралас аймаққа 100 мың әскерді орналастырып, соғысқа дайындалып жатыр. Олар Украинаның НАТО құрамына енгенін қаламайды. Ресей болса, шабуыл жасау туралы жоспардың жоқ екенін айтады. Осыған қарамастан АКШ Еуропадағы одақтастармен бірлесіп, Ресейге қарсы қысымды күшейткел жатыр. Дегенмен шектеу жасауға келгенде олар таяқтың бір ұшы өздеріне тиетін айтып, қатаң санкция салуға қатысты ортақ шешімге келген жоқ. Сіздер Ресей Украинаға қарсы шабуыл жасаса, оның жауапкершілікке тартылғанын көресіздер. Біз және біздің одақтастар Ресей және Ресейдің экономикасы үшін үлкен шығын алып келетін шектеу жасаймыз.